қыз арқыл деп айта алмаймын кезінде. Мүмкін қазір осы қызметте жүргеннен кейін мүмкін жақындау шығармын. Келіп отқан қаншама көрермен бар. Жалпы жақынмын деп ойлайсыз? Жақынмын деп ойлаймын. Алыстаған жоқсыз? Жоқ, алыстаған жоқ. Қоғамдық көліктегі билеттің құнын білесіз ба, қанша тұрады? Білмеймін. Соңғы рет қашан міндіңіз? Есімде жоқ. Осы уақытқа дейін сізді сатқан достар болды ма? Болды. Қанша? Жақын жүрген бір адам. Неге байланысты? Қызметке байланысты? Қызметке байланысты. Қанша досыңыз бар қазір? Санаулы досым көп емес. 2-3. 2-3 досым бар. Ешкімге жасырмай, бүкпесіз, боямасыз, қалай бар солай. Кімге сырыңызды айтасыз? Ондай жан бар ма? Бар, ол досым. Досым айтамын. Сізге айтылған сыр ішіңізде жата ма, әлде аузыңыз жеңіле ме? Жоқ, жабулы қазан жабулы күйінде. Ішімде жатады. Адамдарды өзіңіздің пайдаңыз үшін пайдаланған кез болды ма? Сол қолымнан келмейді. Біреулер талантты келтіреді ғой сол. Мен түк қолымнан келмейді. Қандай сәтте дәрменсіздік танытасыз? Шарасыздық? Қандай сәтте дейсіз бе? Бір күн көмектесіп қолымнан келмей тұрса, сонда дәрменсіздік тарап болады да менде. Осы көмектескім келіп тұрады, бірақ қолымнан келмей қалады. Сол не айтарым, не қоярым білмеймін. Кімнен кешірім сұрар едіңіз? Кімнен кешірім сұрар едім? Айту ғой, тіпті кімнен кешірім сұрар. Мысалы, біреуге қиянат жасаған боларсыз? Жоқ, тіпті. Қиянат жасаған ешкімім жоқ. Сіздің өмірлік ұраныңыз? Тек қана алға. Әттеген айлар көп болды ма? Әттеген айлар болады. Қандай сәттерде көп болады? Әттеген ай деп жатамыз. Кейде қолым жетпей қалса. Әттеген ай деп жатамыз. Қол ұшын бере алмай қалсам. Бүгінгі таңда мына жұмыс барысымен бірдеңені қолым танысым арқылы, жоқ болмаса жоғарыда отырған лауазым азаматтар арқасында бір осы ұжымға келетіндей бір пайда, яғни көмек жасай алмай қалсам әттеген ай деймін. Махаббатта бір ғана формула бар, ол тұрақтылық дейді, Шахановтың сөзіне сенсек. Махаббаттың осы тұрақтылық формуласын сіз қанша рет бұздыңыз? Соны мен енді айту қиын. Өйткені мен әлі бұзған жоқпын. Мүмкін жас кезімізде үйленбей тұрған кезде бұзған шығармын. Қазір бұзу деген енді айту қиын. Қанша пайызға өзіңізді талантты санайсыз? 50% деп айтатын шығармын. Ал қанша пайызға жақсы көресіз өзіңізді? Өзімді ме? Сол 50% жақсы көретін шығармын. Рахмет аға, осы уақытқа дейін айтқан әңгімеде өтірік болды ма? Осы сырласу барысында айтылған? Сол болды деп айта алмаймын. Барлығын шын айттым. Бәрі шын айттым. Қадірменді көрермен, біздің сырласуымыз осымен тәмам. Келесі эфирде кездескенше.